Шығыс Қазақстан облысындағы жолаушылар тасымалдаушы кәсіпкерлерге мемлекеттен берілетін субсидия уақытылы төленбейді. Жалпы бүгінде дейін жинақталған қарыз 900 миллион теңгеге жеткен. Бұл заңсыздықты прокуратура қызметкерлері қалалық жолаушылар көлігі және тұрғын үй шаруашылығы бөлімінің жұмысына талдау жүргізу кезінде анықтады. Өскемен қаласы әкімдігі биыл тасымалдаушы 8 компаниямен келісім шарт жасасып, автопарктерде атқарған жұмысының бір бөлігін субсидиялау тиіс болатын. Алайда әкімдік бұл шартты уақытылы орындамай келген тек құзырлы органның тексерісінен соң бірден 700 миллион теңген төлеген. Қалған қарызды қала әкімдігі кезең-кезеңмен төлейтін хабарлады.